Түркістан облысының спортшылары, дәрігерлері мен мектеп оқушыларының арнайы формалары Түркістан текстиль фабрикасында тігіледі. Бүгін мұнда 200 мыңға жуық арнайы киімге тапсырыс берілген. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев қысқа мерзімде іске қосылған тігін фабрикасында болып, жұмысмен танысты. Бұған дейін облыс басшысы Өзбекстан Республикасы мен үкіметі осы жобаны іске асырудың тиімділігін айтқан болатын. Жаңадан ашылған зауытта қысқа мерзім ішінде дайын өнімнің бай ассортименті бар. Сонымен қатар мұнда дуалды оқыту жүйесі, яғни теорияны өндіріспен ұштастыра оқыту бойынша Түркістан көпсалалы қолөнер колледжінің студенттері тәжірибе алып жатыр. Жалпы сапасына келетін болсақ, бағасына келетін болсақ, басқа өңірдегі осындай тігін фабрика әлдеқайда бағасы төмен, сапасы өте жақсы. Жалпы енді бұл индустриялық аймақ, жалпы Түркістан жаңадан құрылған өңір болғаннан кейін бұл жерге құрылыспен қатар біз инвестиция тарту мәселесімен тұрақты түрде айналысудамыз. Индустриялық аймақта 7 инвестициялық жоба жүзеге асу биыл басталады. Жалпы құны 80 миллиард жуық жобалар. Бұл жобалардың әртүрлі деңгейде пысықталуы. Өзіңіздеріңіз білесіздер, ол инвестор, инвестицияға біз тек қана мемлекеттің беретін преференциясымен қатар, одан да бөлек қосымша жағдай жасау керекпіз, Түркістанға келіп жұмыс жасау үшін.